Қауіпті дерттің таралуын болдырмас үшін Шымкентте шектеу шаралары күшейтіледі. 31 наурыз кешкі сағат 21:00-ден бастап өткізу бақылау бекеттерінде көліктердің қалаға кіріп шығуына тыйым салынады. Тек транзитті жүк көліктерімен тіршілікті қамтамасыз ететін арнайы автокөліктерге ғана рұқсат беріледі. Сондай қала аумағында бетперделік режим енгізілмек. Яғни барлық тұрғындар медициналық маска киюге міндетті. Республиканың өзге аймақтарына Шымкент арқылы өтетін транзитті жолаушылар көп. Олардың саны тәулігіне шамамен 200 мың адам. Бұл жағдай індеттің таралуы қауіпін арттырып отыр. Сол себепті Шымкент қаласында 31 наурыз күні сағат 21:00-ден бастап қосымша шектеу шаралары енгізіледі. Осылайша, әкім тапсырмасына сәйкес бүгіннен бастап қалаға кіретін барлық жолдар жабылады. Сәйкесінше қаладан шығуға да тыйым салынбақ. Бұл талаптардың тек транзитті жүк көліктерімен тіршілікті қамтамасыз ететін арнайы автокөліктерге қатысы жоқ. Ал аудан аумағынан қалаға қатынап жұмыс істейтін азаматтар үшін талап басқа. Ол кісілер өздеріне шешім қабылдау керек, немесе осы қаланың ішінде қалу керек деген, қалада өзінің бір уақытша тұратын жерін, карантин осы шарала біткенше тұратын жерін табу керек, немесе жаңағы өзінің тұрғылықты жеріне шығып, бізге онлайн режимде алыстан жұмыс жасау керек. Сонымен қатар енді қала тұрғындары толықтай бетперделік режимге көшет. Ережені елемегендерге ескерту беріліп, тиісті шаралар қолданылмақ. Себебі медициналық маска вирустан қорғанудың алғашқы шарасы болып табылатындығын мамандар ескертеді. Біздің қалан тұрғындары бұның түсіністікпен қарау керек деп мен ойлаймын. Қазіргі таңда өздеріңіз көріп жатсыздар, дүниежүзінде 800 мыңға жуықтап қалды. 80 мыңға жуық адам қайтыс болды. Бүгін жаңа Қазақстанда өкінішке орай екінші адам қайтыс болды. Сондықтан бұл өте үлкен қажеттілік. Көріп отырсыздар, басқа облыстарда, басқа қалаларда және күн санап емес, сағат санап, сағат сайын өсіп жатыр. Сондықтан бұл бетперделік режим өте сондай бір ең алғашқы шептегі қорғаныстардың бірі. Енді қала тұрғындарына біз осы әкімдіктің атынан осы бетперделермен қолдануға шақырамыз. Есеріңізге салып өтейік, бүгінде Шымкентте қауіпті дертті жұқтырған 2 адам тіркелген, сондай-ақ қаламызда 1 елді мекен карантинге жабылған. Перизат Ортай, Талғат Елеубеков, Нұрлан Алтынбеков, жаңалықтар.